Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат, студияда Шерхан Жамбулы және сурдоу дармашы Шырын Жанғабыл. Жұмысшылардың құқығын қорғау, еңбек дауларын тудырмау маңызды міндеттердің бірі. Бұл мәселені аймақ басшылары басты назарда ұстауы қажет. Қостанай облысына жұмыс сапармен барған премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев осы мәселе бойынша республикалық үш жақты комиссияның отырысын өткізді. Ресми дерек бойынша биылдың өзінде 36 мың жұмысшының құқығы қорғалған. 5,1 миллиард теңгенің жалақы қарызы өндірілген. Осы ретте кәсіпорындар да жасалатын ұжымдық келісім шарттардың мазмұны мен сапасын арттыру керектігі айтылды. Селекторлық жиынға кәсіподақтар федерациясы, барлық аудан басшылары және мүдделі министрліктердің өкілдері қатысты. Тараптардың пікірін тыңдаған вице-премьер еңбек қатынастарын реттеуде мәселенің салдарымен емес, себебімен күресу керектігін ескертті. Әсіресе шетелдік және отандық мамандардың жалақы айырмашылығына әділеттілік орнатуды бір жола шешу қажеттігін жеткізді. Бұл мәселені талқылай бермей нақты нүктесін қою керек. Біз жан-жақты тексерулер жүргіздік. Еңбек министрлігі мен бас прокуратура бірлесіп әрекет етуде. Енді мұны үкіметтің қарауына енгіземіз. Бізде де білікті мамандар жетерлік. Сондықтан еңбекақы төлеу мен еңбек жағдайларындағы айырмашылықтар болмауы керек. Қазір 4-ші санат бойынша квотаны төмендету мәселесін қарастырудамыз. Ержан Максим Джуниор Евровижн 2019 байқауында екінші орын алды. Қазылардың берген бағасы бойынша Ержан Максим бірінші орын алған. Алайда онлайн дауыс беру нәтижесінде 79 ұпай жинады. Қорытынды есеп бойынша жерлесіміз 227 ұпайды еншілеп екінші орынға табан тіреді. Байқаудың бас жүлдесін 278 ұпай жинаған Польша өкілі Вики Габр жеңіп алды. Кәрі құрлықтағы ең беделді байқауда Ержан Максим арманыңнан қалма әнін шырқаған болатын. Қазақстан өкілдері осымен екінші рет осы сайысқа қатысып отыр. Былтыр Минскіде өткен ән жарысқа Данэлия Төлешова қатысқан еді. Ол 6-шы орынға ие болды. Жыл басынан бері тұрмыстық зорлық-зомлықтың салдарынан 2000-нан астам отбасы ажырасу туралы шешім қабылдаған. Бұл тек бақты отбасы орталығына жүгінгендердің саны. Мамандардың айтуынша отбасылық ұрысқа көбінесе жаман әдетке әуес болу, материалдық тапшылық, қызғаныш және бір-бірін кемсітушілік себеп болады. Осы ретте бақты отбасы орталығы көмек сұрап келген жандарға психологиялық, моральдық, заңдық тұрғыда көмек көрсетеді. Соның нәтижесінде 700-ден астам отбасының шаңырағы шайқалған жоқ. Қазіргі уақытта осындай үкіметтігіміз ұйымдар мен дағдарыс орталықтары полиция департаментімен күш біріктірді. Осылайша олары әйелдер мен балалардың құқығын қорғауға ниетті. Осы мақсатта елімізде зорлық-зомбылықсыз 16 күн акциясы бастау алды. Осы акцияның аясында бізде жоспарланған шаралардың ішінде, мысалы, дөңгелек үстелдер, семинарлар, тренингтер, жаңағы дағдарыс орталықтарындағы жаңағы ақпараттық, танымдық кездесулер өткізу, жалпы қоғам болып осы проблеманы шешудің, бірігіп шешудің жолдарын қарастырамыз. Бішкекте жүздеген адам үкімет үйінің жанында шеру өткізіп жатыр. Олар бұрынғы жоғары лауазымды шенеуніктердің қатысуымен 700 миллиондай доллар ұрланды деген мәліметтерге байланысты тергеу жүргізуді талап етті. Жергілікті және халықаралық ақпарат құралдары осы айда жарияланған баяндамаға қарағанда сыбайлас топ бірнеше жыл бойы Қытай тауарларын Қырғыз жеріне контрабандалық жолмен енгізіп, одан түскен пайданы шетелге шығарумен айналысқан. Бүгін алаңға 500-дей адам жиналды. Олардың айтуынша осы іске қатысы бар басшылар отставкаға жіберіліп тергелуі керек. Және де демонстранттар ақшамызды қайтарыңдар, Қырғызстан кедей емес, ол тоналып жатыр деп ұрандатты. Билік болса бұл мәселенің тергеліп жатқанын мәлімдеп отыр. Ресейлік спортшылар келесі жылы Токио олимпиадасына және Еуропа футбол чемпионатына қатыса алмауы мүмкін. Мұны Ресей антидопингтік агенттігі РУСАДА-ның бас директоры Юрий Ганус ақпарат құралдарына берген сұхбатында мойындады. Бұған дейін дүниежүзілік антидопингтік агенттік, яғни ВАДА, Мәскеуді айла амалға барды деп айыптады. Дәлірек айтсақ, Ресей агенттігі жіберген мыңға жуық сынама күмәнді болып шыққан. Болжамдарға қарағанда РУСАДА 1990-ның басында антидопингтік кодекске лайықты деген мәртебесінен айырылатын болса, Ресей атлеттері әлемдік ойындарға қатысу құқығын жоғалтуы ғажап емес.
Нұрсұлтан Назарбаевтың ядролық қарусыздану жайлы бейбітшілік кіндігі кітабы норвег тілінде жарық көрді. Құнды еңбек Ослодағы әдебиет үйінде көпшілікке таныстырылды. Тұңғыш президент қоры мен еліміздің Норвегиядағы елшілігі ұйымдастырған шараға Норвегияның үкімет мүшелері, дипломаттар мен ядролық қаруға қарсы қозғалыс белсенділері қатысты. Қобыжық бейне күл талқан шыққан елді мекен. Ядролық тажалдың зардабын тартқан қазақтың қазіреті Нұрсұлтан Назарбаевтың кітабында кеңінен баяндалған. Құнды еңбекті норвег тіліне аударған саясаттанушы Николай Геров, ал алғы сөзін жазған Норвегияның бұрынғы премьер-министрі Кел Магне Бондевик. Ядролық қарудан бас тартқан Қазақстанның тұңғыш президенті мен қазақ елі үлкен құрметке лайық. Бұл қадам жаһан елдеріне үлгі болуы тиіс және ядролық қаруды жоюға бағытталған осы кітап сияқты білім ресурстарының болуы өте маңызды. Бұл кітапты аударумаған үлкен жауапкершілік жүктеді. Ядролық сынақ тақырыбы өте ауыр. Себебі бұл адамзаттың ортақ қасіреті. Еңбекте ол туралы бүге-шігесіне дейін жазылған. Оқырманға ой салар деген үміттемін. Нұрсұлтан Назарбаев жаһандық деңгейдегі антиядролық қозғалыс құру арқылы адамзат баласын аждаха қарудың алапат қаупінен құтқаруға үлес қосты. Тың бастаманы әлем елдері қолдаса, құба-құп дейді сарапшылар. Біз саяхаттаған сайын ядродан бас тартқан Қазақстанға қараңдар, Қазақстаннан үлгі алыңдар деп айтып жүреміз. Бұл кітап Норвегия оқырмандарына қазақ елінің тарихы мен бастан кешкен қиындықтары мен жетістіктерімен танысуға мол мүмкіндік. Шарада көпшілік ядролық сынақтың құрбаны суретші Кәріпбек Күйіковтің баяндамасын тыңдады. Қос қолсыз дүниеге келген Кәріпбек көпшілікті атом жобасын қолдап, ядросыз әлем петициясына қол қоюға шақырды. Нұрсұлу Қасым, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Осло, Норвегия. Қазақстандық суретшілер Италияны дәндетті. Джузеппе Вердидің Трубадур операсы Италиядағы әрі мәдени орданың театры маусымын ашты. Ал оған отандық суретшілер София Тасмағамбетова мен Павел Драгуновты үлес қосқан. Мәселен, Павел ерлердің, София әйелдердің костюмін салыпты. Олар декорация эскизін, реквизиттерді, бутафория мен костюмдерді бенелеп қана қоймай, әр кейіпкердің аксессуарларын да жіті ойластырған. Құрылғылардың қозғалуы, жарықтың алмасуы шетелдіктердің көңілінен шықты. Ал Трубадур операсы театр Карло Феличиде 1-ші желтоқсанға дейін қойылады. Это была самая наша главная цель. Біздің басты мақсатымыз композитор Вердидің туындысында айтқысы келген ойын жеткізу болды. Қазан айында Қазақстанда да осы автордың Дон Карлосын көпшілікке ұсындық. Міне, Трубадурмен жалғастырып жатырмыз. Марина Бианкисында режиссермен жұмыс дегеніміз ұнады. Нұрсұлтан қаласында жыл басынан бері 155 адам ЖТС, яғни СПИД ауруын жұқтырған. Олардың барлығы тіркеуге алынып, емдеу шаралары жүргізіліп жатыр. 5-ші қараша мен 1-ші желтоқсан аралығы әлем бойынша осы ЖИТС-ке қарсы күрес айлығы саналады. Науқан аясында Нұрсұлтан қаласы бойынша түрлі акциялар өткізіліп, халық аурудың белгілері мен одан сақтану жолдарынан құлағдар болды. Одан бөлек экспресс сараптамалар жүргізіліп, кез келген адам өзінің статусын анықтауға мүмкіндік алды. Дәрігерлердің айтуынша, аурудан қорғанудың тәсілдерін білмеу және өз статусын анықтаудан қорқу жетістің таралуын тездетеді екен. Аэропортта, вокзалдарда, үлкен бизнес орталықтарында, түнгі клубтарда осындай акциялар өткізіп жатырмыз. Қазіргі таңда 3000-нан аса адамды біз қамтыдық. Оның ішінде 500-ден асасын жаңа экспресс тестирование, яғни сол жерде анықтап ауру бар ма жоқ па сондай өздерінің жаңа статусын анықтап жатырмыз. Бүгін Шығыс Қазақстан облысындағы табиғат қорғаушыларға жаңа көлік және заманауи құрал-жабдықтар табыс етілді. Жол талғамайтын техника Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы жүзеге асырып жатқан жоба аясында алынған. Басты мақсат табиғат қорғаушылардың материалдық техникалық базасын жақсарту арқылы өсімдік пен жануарлар әлемін қорғау шараларын күшейту. Облыстағы 3 мемлекеттік табиғи қорық пен 1 орман шаруашылығына көлікпен қатар фототұзақтар және радио байланыс құралдары сыйға берілді. Осындай фототұзақтың көмегімен Қатонқарағай мемлекеттік ұлттық табиғи парк қызметкерлері осыдан 5 жыл бұрын алғаш рет қар барысын суретке түсіріп алған. Биік таулардың құжартасына қия беткейіне құрылатын заманауи қондырғылар шығыс өңірінде көзге түсе бермейтін аңдар жайлы жан жақты мәлімет жинауға мол мүмкіндік береді дейді мамандар. Алтайда жалпы саны 10 шақты ғана қар барысы бар деп айтады. Оны бірақ ешкім зерттемеген. Сол себепті біз қазір мына осы облыстағы барлық табиғат қорғау мекемелеріне 65 фото
қондырғыларды алып бердік. Осы фото қондырғылар арқылы біз мына қар барысының мекен еткен ортасына, олардың санына біз мониторинг жасай аламыз. Қазір арнайы дрон арқылы сабақтарды өтіп жатыр. Сабақтарда осы жуықта біздің қызметкерлер Алматы қаласына барып, Алматы қаласы арнайы сабақтарда қатысып, тиісті білімдерін алып келді. Арал теңізінің құрғаған аумағының екі жүйесі бірте-бірте оңалып келеді. Шөлейтті жердің фаунасы мен жануарлар дүниесін сақтап қалу үшін жыл сайын мыңдаған гектар сексеуіл көшеттер егілуде. Бұрынғы теңіздің табанынан ұшқан тұз еліміздің ғана емес ғаламдық екі жүйеге кері әсерін тигізіп жатқаны белгілі. Бұл бағытта барса келмес мемлекеттік табиғи қорғы алыс жақын шетелдердің ғалымдарымен тығыз байланыс орнатып, аралды құтқару жобасына әлем мемлекеттері қолдау көрсетуде. Арал қаласында өткен халықаралық семинарда сор жерлерді қайта қалпына келтіру мәселелері тағы талқыланды. Жалпы соңғы 3 жылда шөлейтті аумаққа 10,000 гектар сексеуіл егіліп, табиғат жанданды. Бүгінде бұл тәжірибені көршілес елдер де қолға алуда. Құрғақшылық, топырақтың тұздануы секілді мәселелер Түркменстанда да бар. Сондықтан біз халықаралық жоба дайындап, бұл мәселемен күресіп жатырмыз. Табиғат байлығын келер ұрпаққа сақтап қалу керек. Шөлейт жерлерді қалпына келтіру үшін сексеуіл көшеттерін егіп жатырмыз. Халықаралық шараға шақырғанына қуаныштымын. Мен бүгін өзімнің тәжірибеммен бөлістім. Бір жағынан сіздерден де біраз нәрсе үйрендім. Елімізде алғаш рет түркі жазба тілін жаңғырту мерекесі өткізілді. Тарихи мейрамды ұйымдастыруды бірінші болып Қазақстан қолға алып отыр. Бастаманы түркі мемлекеттері мен халықтарының 13-ші бірдей қолдаған. Оның ішінде Әзербайжан, Түркменстан, Балқар, Шорс, Хакасия, Татарстан бар. Кеш барысында флешмоб ұйымдастырылып, ғалымдар көне түркі жазуының тарихына шолу жасады. Сондай-ақ түркі тектес халықтардың бірлігі бойынша деректер жинақталды. Жалпы Қазақстан территориясында бұл жазудың таралу аймағы кең. Талас, Іле, Сырдария, Ертіс пен Жайық өзенінің алқаптарын алады. Оған археологиялық қазба ескерткіштер мен 10-11 ғасырдағы әшекей бұйымдардағы жазулар дәлел. Көне түркі руникалық жазбаларындағы жалпы түркілік идеология түркі халықтарының бостандығының кепілі ретінде қалыптасқан ортақ игілік. Көне түркі тілінің ескерткіштері тіл, тарих, география және жазба мәдениет үшін құнды дерек көздері. Олар ата бабаларымыздың тіл мәдениетінің жоғары дәрежесінің куәсі іспетті. Осы мейрамды әрі қарай танымал етіп, насихаттауымыз өте маңызды. Еліміздің барлық кинотеатрларында қазбат көркем фильмі көрсетіле бастады. Бұл ішкі істер министрлігі мен ұлттық ұланның қолдауымен түсірілген әскери туынды. Фильмде қазақстандық бітімгер әскердің 1995 жылы тәжік-ауған шекарасында басынан кешкен оқиғасы баяндалады. 7 сәуір күні Пшехаров шатқалында қазақ әскері құрсауда қалып 17 сарбаз оққа ұшырап 33 адам жараланады. Алайда қазақстандық жауынгерлер тойтарыс беріп жаудың бетін қайтарды. Патриоттық сезімді оятуға арналған фильмнің 10 бөлімнен тұратын келе хикаялық нұсқасы да түсірілген. Ол алдағы жылы ұлттық арнаның эфирінен көрерменге ұсынылады. 3 жыл бұрын біз олса ойлап жүргенбіз, осындай мәселе көркем фильм түсіру керек деп. Осында қазір енді биыл жағдай келіп қалды. Осындай фильмдер керек. Неге олар жастарды тәрбиелейді? Қазақстан патриоттық сезімді жастардың арасында тәрбиелейді. Осында біз қазақ деген атымызды ойымызды оятады. Әзірге айтарымыз осы. Ал ертеңгі ауа райы болжаммен әріптесім арай таныстырады. Рахмет, Шерхан. Қайырлы күн. Экраннан алыстамаңыздар.